2011 жыл Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының 66-шы сессиясында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жасыл көпір серіктестік бағдарламасының баршаның назарына ұсынды. Президенттің бастамасы көпшіліктің қолдауына ие болып, Біріккен ұлттар ұйымының Рио+20 бүкіләлемдік саммитінде де дүниежүзі елдері басшыларының мақұлдауымен қабылданды. Ол орнықты дамудың аймақаралық жоспары деп мойындалды. Бүгінде президенттің бағдарламасы қарқын алып, бүкіл елді жарқын жасыл болашаққа бастады. Жасыл көпір әріптестік бағдарламасы жасыл экономика саласында жаһандық серіктестіктің үлгісі болып отыр. Ол елдердің тұрақты дамуы мен экономикалық қауіпсіздігіне жағымды әсер етуі тиіс. Жоғары технологиялық тауарлар мен қызметтердің жаһандық және аймақтық нарықтарын қалыптастыруда бұл теңдессіз алаң болмақ. Мұндай серіктестік дамыған мемлекеттер мен дамушы елдер арасындағы технологиялық арақашықтықты қысқартады. Дамудың жасыл бағытын таңдау арқылы әлем елдері экономикаларының орнықты өсіміне қол жеткізе алады. На саммите Рио+20 наши инициативы о глобальной энергоэкологической стратегии и программе «Зеленый мост» получили поддержку мирового сообщества. Переход к зеленой энергетике, внедрение зеленых технологий – это растущий вектор глобальной экономики. Жасыл көпір халықаралық серіктестігі қоршаған ортаға байланысты күн тәртібінде тұрған мәселелерді шешуге ықпал етеді. Еуропа, Азия, Тынық мұхит аймағында орнықты өсімді қамтамасыз ететін жасыл экономикаға өту жолында қолайлы жағдайлар туғызу керек. Жаңа тиімді технологиялар мен инвестициялық климатты қалыптастырып, оны қолдау маңызды. Ресурсты сақтап, әлеуетті еселейтін инновация саласында әрбір мемлекет үздік шешімдерді іздеуі қажет. The Green Bridge Partnership Program. Биылғы жылы Біріккен ұлттар ұйымы 2030 жылға дейін орнықты дамудың жаңа мақсаттарын қабылдады. Бұл тұрғыда жасыл көпір бағдарламасы өте маңызды инструмент болмақ. Табиғатымызда көптеген проблемалар пайда бола бастады. Қоршаған орта күннен күнге ластанып жатыр. Бұл жерде тек мемлекеттердің қабылдаған дұрыс саясаты мен енгізіп жатқан инновациялары көмектесе алады. Егер бірлесіп жұмыс істесек, мақсатымызға жете аламыз деген ойдамын. Тек қана бірігіп жұмыс істеу арқылы елдер бір нәтижеге қол жеткізе алады. Ал егер әр ел өз бетінше бастама жасар болса, ешқандай нәтиже болмайды. Азияда даму түрлі сатыдағы мемлекеттер бар. Керісінше бірлесіп жұмыс істейтін мүмкіндік те бар деген сөз. Біреулерінде озық технология болса, енді бірі сол технологияларда өздерінің мамандарын оқыталады. Бұл жерде қоян-қолтық жұмыс жүргізу қажет. Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы қауіпсіздікті мақсат еткен құрамына 57 мемлекетті біріктірген өңірлік ұйым. Экологиялық қатер де ұйым көтерген маңызды аспектілердің қатарында. Елбасының жасыл көпір бастамасын алғашынан ақ қолдағандардың ішінде осы ұйымның Астанадағы өкілдігі де бар. Наталья Зарудна ұйымның Қазақстандағы өкілі. Оның айтуынша, бүгінгі жаһандық жылыну мәселесіне көңіл бөлумен парниктік газ шығарындыларының көлемін қысқарту тек қана Қазақстан емес, сондай-ақ бүкіл әлем шешетін маңызды мәселе. Очень важно, что Казахстан инициировал эту. Табиғи ресурстарға бай Қазақстан секілді мемлекеттің мұндай бағдарламаны құруға мұрындық болғаны көңіл қуантады. Бір қарағанда сіздер шикізатты одан әрі пайдаланып өмір сүре берулеріңізге болар еді. Алайда сіздердің президенттеріңіз стратегиялық маңызды шешім қабылдады. Мұнай мен газ күндердің күні сарқылады, ал табиғатқа қорған болуды бүгіннен бастау керек. Біз тек бұл бағдарламаны емес, сондай-ақ Экспоның болашақ энергиясы бастамасында қолдаймыз. Мұның маңыздылығын биліктен бастап қара халыққа дейін түсіндіру керек. Во всех уровнях, и бизнесом, и даже школьниками. 2013 жылы елбасының ұйытқы болуымен жасыл экономикаға көшу тұжырымдамасы қабылданды. Жасыл саясатты жүргізуге аталған құжат негізгі қозғау күш болды. Бұл елдің орнықты дамуын қамтамасыз ететін маңызды салалардың бірі. Дамыған 30 елдің қатарына кіруде де экосаясаттың рөлі айтпаса да түсінікті. Себебі экономикасы мығым, рейтингтердің алдын бермей отырған мемлекеттердің саяси моделі осы экологиялық бағытқа негізделген. Жасыл экономиканы дамыту үшін ортақ платформа керек. Түрлі елдер өкілдері диалог жүргізе алатын алаң болса ғана, мемлекеттер бір-бірін ести алады. Заңнамаға өзгерістер енгізбей, сауда және әкімшілік кедергілерді алып тастамай, жасыл экономикаға қол жеткізе алмаймыз. Мұндай экономика табыс әкеліп, жеке секторды жасыл технологияларды пайдалануға итермелеуі қажет. Серіктестік бағдарламасының тақырыптық салалары экотиімділік, қалалар өсімі, жасыл технологиялар мен бизнесті де қамтиды. Барлық бағыт бойынша Қазақстанның әлем елдерімен ынтымақтастығы бар. Дамыған мемлекеттердің ғылымы өздерінің тиімді шешімдерімен бөлісуге дайын. Жасыл көпір жасыл экономикаға бағыт алған елдер үшін аймақаралық карта іспетті болмақ.
Программа партнерства охватывает сферы сотрудничества. Серіктестік бағдарламасы экономиканың түрлі секторларының әріптестігін қамтиды. Бұл табиғат экожүйелерін қорғау, орнықта ауыл шаруашылығын жүргізу, азық-түлік қауіпсіздігі, энергияның қол жетімділігі мен транспорт инфрақұрылымы да бар. Климаттың өзгеруі тақырыбында ұмыт қалдыруға болмайды. Осылардың бәрін ескере келе, біз мемлекеттік басқару тетіктерін жетілдіріп, жасыл бизнес пен технологиялардың дамуына үлес қосуымыз керек. Сондай-ақ жасыл экономика стандарттары да құрылымдалуы тиіс. Зеленого бизнеса и технологии. Серіктестік бағдарламасының алғашқы ірі конференциясы 2013 жылы өткізілген болатын. Халықаралық сарапшылар мен бірнеше мемлекеттің салалық ведомство басшыларының бұл бас қосуында климаттың өзгеруі, ресурстарды пайдалану мен биоортаның сақталу мәселелері қаралды. Дәл осы кездесуде тараптар жасыл бағыт пен дамудың стратегиялық ұстанымдарын ортаға салды. Бұл конференцияда жасыл көпір бағдарламасын қолдағандар серіктестік хартиясына да қол қойысты. Құжатты алғашқы болып қабылдағандардың ішінде Германия, Швеция, Венгрия, Ресей, Болгария елдерінің өкілдері болды. Сегодня программа партнерства «Зеленый мост» подписывает. Бүгінде серіктестік бағдарламасын мемлекеттік органдар ғана қолдап жатқан жоқ. Бизнес пен үкіметтік секторда белсенділік танытып жатыр. Осындай ықпалдастық жұмыстың нәтижесінде Астанадан 45 шақырым жерде жасыл технологиялар паркі пайда болды. Онда бүгінде заманауи 15 технология келушілер назарына ұсынылған. Олардың бірнешеуін бізге ресейлік әріптестеріміз жасыл көпір серіктестік бағдарламасы аясында тапсырып отыр. Келешекте де осындай инновациялық идеялардың үлгісі тоғыстырылған жерде елдеріміз үшін қызықты болар жаңа технологиялар пайда болады деп сенемін. Интересными для наших стран. Биыл шетелдік үкіметтік емес ұйымдар да республика президенті ұсынған Қазақстанның жаһандық бастамасын қолдағандармен бір жолға тұруға ниет білдірді. Жыл сайын өткізіліп келе жатқан конференцияның осы жылғы отырысында Өзбекстан, Түркия, Қырғызстан, Эстония сынды елдердің жеке ұйымдары серіктестіктің жаңа мүшелері атанды. Айта кетейік, үкіметтік емес ұйымдар арасында хартияға ең алғашқылардың бірі болып Фин су форумының қауымдастығы қол қойды. Бұл ұйым Финляндияның мемлекеттік және муниципалды компаниялармен білім беру және зерттеу институттарын бір арнаға тоғыстырған. Основная наша цель. Форумның негізгі мақсаты қазақстандық компанияларға инновациялық қолдау білдіру. Әрине, барлығы су секторына қатысты. Білетіндеріңіздей, Финляндияның бұл сала бойынша үздік жасыл технологиялар бар. Мол тәжірибе жинақтағанбыз. Оның ішінде суды тазарту, су ресурстарын басқару, көл өзендер суының жағдайын қалпына келтіру шаралар бар. Серіктестік бағдарламасына қол қою арқылы біз жаңа жобалармен танысып, заманауи инновацияларға қол жеткізе аламыз. Жаңа деңгейге көтеріліп, қоршаған ортаға зиян келтірмейтін нарыққа көше аламыз дейді. Жасыл көпір бағдарламасына жаңадан қол қойған ұйым өкілдері. Біз бұл өнімдерді Түркияда органик тарымы. Түркияда органикалық ауыл шаруашылығын дамытумен айналысамыз. Біздің елімізде егістік жерлер көп емес, сондықтан онда барынша экологиялық таза көкөніс жеміс өсіргіміз келеді. Фермерлерді де осы істі жүргізуге үгіттеп, оларды үйретудеміз. Органикалық өнім бүкіл әлемде сұранысқа ие. Биогумус шығарумен айналысамыз. Бұл жерде тыңайтып, оның құнарын арттыратын табиғи өнім. Бұл құжатқа қол қоюшылардың үздік технологияларына қол жеткізгіміз келеді. Орнына өз өнертабыстарымызды ұсынамыз. Біз шеркетіміз оларып, елімізден келіні yapıyoruz. Правительство Казахстан объединяет независимое партнерство. Қазақстан үкіметі өзге елдердің тәуелсіз бірлестіктерінің де басын қосуда. Сіздердің тарапыңыздан түскен шақыру нәтижелі серіктестікке ұласады деп ойлаймын. Біз Эстонияда жас өнертапқыштардың жобаларын қолдап, олардың әрі қарай жүзеге асуына көмектесеміз. Біздің Қазақстанмен бөлісетін тәжірибеміз де жеткілікті. Сіздердің технологияларыңызды да өз жерімізде сынап көруден бас тартпаймыз. Бірігіп атқаратын шаруалар баршылық. Жасыл көпір ғылым мен инновация жақтастарының пікірлесу алаңы. Ондағы жасыл технологиялар жарқын болашаққа бастар жол болуы мүмкін. Біріккен ұлттар ұйымының биылғы саммитіндегі мінберінен Нұрсұлтан Назарбаев Астанада жасыл технологияларды дамытудың халықаралық орталығын құруды ұсынды. Өз кезегінде бұл да экономикамыздың жасыл стандарттарға ауысуының жаңа белесі болмақ.